Бүгін осы біздің қазақстан халқы ассамблеясы ұйымдастырып отырған тілге байланысты 3-ші республикалық іс-шараға қатысып отырмын. Әрине, осы қазақ тілі жанашырларымен бірігіп отырып, және қазақ тілін үйрену, меңгеру бойынша пікір алмасып отырғанымыз мені өте қатты қуантады. Өйткені Қазақстанда тұратын әрбір азамат осы қазақ тіліне байланысты мәселелерден тыс қалмау керек. Өйткені қазақ тілінің дамуы осы жерде өмірдегі барлық салалардың дамуына өз әсерін тигізеді. Сондықтан мемлекеттік тілді дамыту бойынша әртүрлі мәселелердің басын ашып, ашық айтып пікір алмасуымыз керек деп ойлаймын. Ал енді адам баласы не көрсе, соны айтады дейді. Сондықтан менде өз жұмысымда кездесетін тілге байланысты кедергілер туралы айтқым келіп отыр. Алдыңғы осындай жиналыстарда біз аудармашылық, одан кейін терминология және әлеуметтік желілерде қазақ тіліндегі контент туралы айттық. Ал бүгін қазақ тіліндегі ғаламторда ресурстар, қазақ тілді интернет өнімдер туралы айтқым келеді. Өзім жоғары оқу орнында сабақ бергендіктен, біз студенттерге өз алдына ізденуге тапсырмалар береміз. Ал қазір карантин кезінде барлық оқыту процесі қашықтықтан өтетін болды, және көптеген адамдар өз алдына ізденіп білім алуға тура келіп жатыр. Бірақ енді менің ойымша, қазіргі күнде интернет пайдаланушылар дейміз, қазақ тілді интернет аудитория күннен күнге көбейіп өсіп бара жатыр. Оған әрине осы мемлекеттік саясат, патриотизмнің өсуі және еліміздегі қазақ тілін жағдай түсіну өз әсерін тигізіп отыр. Бірақ біздің бұқаралық ақпарат құралдарын алмаған кезде оқытушылар болсын, мұғалімдер болсын, әсіресе қазақ тілінде білім алатын студент және оқушылар үшін қазақ тіліндегі интернет басылымдар, кітаптар саны өте аз, шектеулі деп айтуға болады. Сондықтан біз белгілі бір мәселелер бойынша ақпарат таппаған кезде біз оны орыс тілінен аламыз, және Google, Яндекс арқылы оны аударамыз. Бірақ ол аударманың дұрыс немесе бұрыс екеніне ешкім бізге кепілдік бере алмайды. Енді біз қазақ тілі бұл Абайдың тілі, Мағжанның тілі. Әрбір қазақ тілінің мағынасы терең, және оның мүмкіншілігі де кең болып тұр. Ал қазір 21-ші ғасыр, бұл ақпарат ғасыры. Қазіргі күнде ақпарат алтындан да, уақыттан да қымбат болып тұр. Сондықтан сол ақпаратты әсіресе жас ұрпаққа қазақ тілінде сапалы жеткізу үшін барлығымыз атсалысуымыз қажет деп ойлаймын.